Экологиялық мәселеге келгенде, экологиялық мәдениет деген ұғым қатар жүреді. Ал қоршаған ортаны қорғау үшін халықтың осы саладағы сауатын арттыру маңызды. Осындай бастамалардың аясында елордамызда бірінші жылдан бері талай игістер атқарылып жатыр. Таза әлем деп аталатын жоба биыл тың серпін алып жаңа маусымға кіріскен екен. Сюжет көрейік. Елорда студенттер үшін бүгінгі таң ерекше атты. Өйткені Астананың экология үшін алаңдайтындар бір алаңда бас қосып, үлкен қадамға аяқ басты. Таза әлем деген тамаша аталған жоба қатысушылары сенбірге ұйымдастырып, жыл соңына дейін игістермен айналыспақ ниетте. Таза әлем жобасы бұл қаламыздағы тазалық, яғни жазғы маусым, қысқы маусым болып екіге бөлінеді. Жазғы маусымда біз қаламыздағы жаңа каналдар, қоқыс осылай сайбақтар болсын, көше бойларын бой тазалау. Одан бөлек қысқы уақытта жалғызбасты қарт кісілердің немесе көп балалы жалғызбасты аналардың ауласын қардан тазарту. Соның өзі үлкен кішкене болса үлкен септігін тигізеді деген ойдамыз. Тұрма ұстап хабар қалаған қыз жігіттер бірден іске кірісті. Көңілді жүріп көп сындырды. Бір-біріне сеп, бір атаның балаларындай. Мұндай бастамаларға үш жылдан бері үзбей қатысып келе жатқан Айбарыс бұл жолы да шет қалмапты. Мен бірінші орында Қазақстан экологиясы. Ол бірінші өзімізден басылады, басқа елден емес, өзімізден. Осындай іс-шаралардың арқасында көптеген таныс дос табамыз. Астана ластану деңгейі жоғары қалалардың қатарына жатады. Түйткілді мәселелердің бірі қоқыс алаңдарын заңсыз орналастыру мен абаттандыру жұмыстарының жеткіліксіздігі. Осы үлкен проблемаға үлес қосқысы келетін топтың алдағы желтоқсанға дейін құрған жүйелі жоспарлары бар. Ал бүгінше олар айналдырған 1-2 сағаттың ішінде айналаны айнадай етіп тазалады. Мұхтар Өміртай, Жібек жолы.